Қытайлар ай күнтізбесі бойынша жаңа жылға әзірленіп жатыр. Көктем мерекесі аталатын науқан екі аптаға созылады. Бұл кезеңде жолаушылар қарбаласы басталады. Өйткені мерекені әркім өз отбасында қарсы алуы қажет деген сенім бар. Сондықтан жырақта жұмыс істейтін немесе оқитын қытайлар үйлеріне асығады. Қаңтардың 21-інде жер шарындағы ең үлкен адамдардың миграциясы басталды. Көктем мерекесі қарсаңындағы қарбаласты қытайлықтар чунин деп атайды. Халықтың жаппай жосуы кейде бір айға дейін созылады. Осы кезде темір жол, әуе және көлік тасымалдаушыларының қызметін 400 миллион адам пайдаланады. Сондықтан олар 1 наурызға дейін күшейтілген тәртіпте жұмыс істейді. Қытай жаңа жылы немесе шаған мерекесі 5 ақпанда тойланады. Одан соң жұрт бір апта демалады. Көктем мерекесіне біз ерекше мән береміз. Бұл үйінен жырақта жүрген қытайлар үшін отбасымен қауышатын ыстық мереке. Бір жыл үздіксіз жұмыс істеген соң туыстармен сағынысып көрсетін мейрам. Біз көктем мерекесі кезінде күн сайын 5000 пойыз жүргізуді жоспарлап отырмыз. Биыл жолаушылар саны былтырғыдан 5%-ға көбірек болады. Әуе бағыты бойынша да халық 530 000 рейспен қатынай алады. Ұшаққа мінетіндердің саны да 10%-ға өсті. Сонымен бірге автобуспен 21 миллион адам сапарлай алады. 1 миллион жолаушының кемемен жүзетін мүмкіндігі бар. Мереке қарсаңындағы жолдың азабын жүрдек пойыздар жеңілдетеді. Сағатына 200-300 шақырым жүретін мұндай көлік алғаш рет 2007 жылы іске қосылды. Содан бері темір жол саласы қарқынды дамып, жүрдек пойыздар Қытайдың барлық ірі қалаларына қатынайтын болды. Бұрын бір тәулік кететін Бейжің-Шанхай бағытына қазір бар жоғы 4 сағатта жетесіз. Интернет технологиялардың арқасында кез келген адам билетті сайттан немесе мобильді қосымшадан алады. Қазір билеттердің 60%-ы осылай сатылып жатыр. Болжам бойынша биыл 400 миллион адам жол жүреді, және оның ішінде 7 миллионы шетелге саяхатқа шығады. Нұрбек Бекен, Жаңсуй, Хабар 24, Қытайдан.